армысыз? Назарларыңызда ақша әлемі. Бұл ақшаны жақсы көретіндерге және оны әлемде қалай жасайтынын білгісі келетіндерге арналған бағдарлама. Бүгін біз ливандық фунт жайында айтатын боламыз. Халықаралық деңгейде ливан ақшасын ресми түрде фунт деп атайды. Бірақ жергілікті тұрғындар оны лира дегенді жөн көреді. Тіпті валютада жазылған қос тілдегі ақпараттың өзі арабшасында лира, ал французшасында ливра деп оқылады. Бұдан бөлек қаржы әлемінде ливандық фунт жайында мынадай ақпараттар бар. Имитент және айналым аумағы. Ливан Республикасы. Қолданысқа енген уақыты 1924 жыл. Бұрын бір ливандық фунт 100 пиастрға тең болатын, бірақ инфляцияға байланысты кейінгісі айналымнан шығып қалды. Айналымда монеталар және банкноттар түрінде бар. Монеталар 50, 100, 250 және 500 фунт. Банкноттар 1000, 5000, 10000, 20000, 50000 және 100000 фунт. Қызығы сол, 50 фунттық монеталар 8 бұрышты қылып жасалған, ал ливандық банкноттар Ресейдің Гознак фабрикасында шығарылады. Бұл ақшалардың бетінде пейзаж, ескерткіш және ою өрнектердің бейнесі бар, яғни тұлғалардың суреті кездеспейді. Ал қорғаныс элементтерінен бұларда жарық өткізгенде көрінетін бейне, қорғаныс шолағы, шағын жазба, жасырын кескіндер, түсін өзгертетін бояу және көзі нашар көретіндерге арналған элемент бар. Жергілікті валютадан бөлек Ливанда ақш доллары мен евро да еркін айналымда жүре береді. Ал ақшаны айырбастау үшін қонақ үйлер, дүкендер, банктер, ақша айырбастау орындары және жеке айырбастаушылар қызметіне жүгінуге болады. Қазіргі валюта бағамы бойынша 1 теңге шамамен 4 ливандық фунтқа тең.